Баршаларыңызға ассалаумағалейкум. Бүгін сіздерге Екібастұз қаласында өтірік ақпарат таратқан жігіт туралы айтатын боламыз. Ең бірінші каналға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыз. Ендеше біз бастаймыз. Екібастұз әкімдік ғимаратында мина қойылды деп жалған ақпарат берген террорист ұсталды. 6 желтоқсан күні сағат 8:30-да Екібастұз полициясында әкімдік ғимаратында бомба қойылған туралы хабар түскен. Оқиға орнына дереу бүкіл қызметкерлер жіберілді. Жедел тергеу тобының қызметкерлері әкімдіктің ғимаратында тексеру жүргізді. Оның барысында ғимаратта 6 қызметкер болды. Ғимараттан ешқандай жарылғыш құрал табылмады. Осы факті бойынша Қазақстан Республикасының 273 бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Тергеу нәтижесінде полиция күдіктіні Екібастұз қаласының тұрғыны ұстады. Ол өз кінәсін мойындады, дейді қалалық прокуратура бастығының Қайыржан Шағарилиев.